Саған рахмет. Мен Мен сені жақсы көремін. Мен де сені жақсы көремін. Жаным сол. Алло, анашым. Алло. Сізді өмірге әкелген үшін рахмет айтамын. Ой, жаным сол. Сізді жақсы көремін. Мен де сені жақсы көремін. Мен сізге рахмет айтамын, что мен өмірге әкелген үшін. Рахмет, жаным сол. Мама, Ау, мен сізді рахмет айтамын, что мені өмірге алып келдіңіз. Жаным сол. Саған да рахмет. Алло, мама. Мен сізді өмірге әкелген үшін жақсы көремін. Жаным сол. Мен де сені жақсы көремін. Алло, мама, мен сені қатты жақсы көремін, өмірге әкелген үшін. Жаным сол, рахмет. Алло, анашым, мен сізді жақсы көремін, өмірге әкелген үшін. Алло, мам, қалыңыз қалай? Жақсы, айта отырыңыз. Мам, мен сізге алғыс айтамын, мені дүниеге әкелген үшін. Мен сізге алғыс айтамын, дүниеге әкелген үшін.